Сарымай денсаулыққа пайдалы болу үшін күніне қанша мөлшер жеу керек Сарымай құрамында көмірсулар жоқ бірақ ол май қышқылдарына және кальций магний натрий калий фосфор сондай ақ а е б екі б алты д дәрумендері секілді ағзаға қажетті басқа элементтерге бай бұған қарамастан сарапшы ирина воронцова тепе теңдікті сақтап сары майды белгілі мөлшерде тұтыну маңызды екенін ескертті дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше қаныққан майдың күнделікті мөлшері диетадағы калорияның он пайызын алуы керек ол тәулігіне 15-25 грамм сары май ирина воронцованың айтуынша егер ағза басқа тағамнан қаныққа май алмаса күніне сары майдың он бес жиырма бес граммын жегеннен денсаулыққа қауіп төнбейді егер адамда қаныққан майдың басқа көздері болмаса бұл доза қауіпсіз болады бірақ қарапайым екі шұжықтың өзінде қаныққан майдың он пайызы бар сондықтан абай болу керек деді сонымен қатар сары майды жоғары жүрек қан тамырлары аурулары және атеросклерозы бар адамдар жеуден аулақ болған дұрыс сондай ақ сары майды және панкреатитпен ауыратындар тұтынбауы керек бұған дейін нутрициолог сары майдың пайдалы қасиеттерін атағаны хабарлаған болатын шаш пен терінің саулығы тамырлардың саулығы асқазан қосымша энергия көзі ұйқы сапасын жақсартады еңбек қабілеттілігін арттырады ал сіз сары майды тәулігіне көп тұтынасыз ба